Брайль қарпы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арнайы жазу жүйесі. Брайль жүйесі бойынша таңбаланған шығармалар қатарын Мұнайдар Балмолданың Абадан кітабы толықтырды. Рухани ордадағы тұсаукесер рәсімінен тілші тарқатады. Осыдан 7 жыл бұрын 22 жастағы Димаш Құдайберген қытайлық музыкалық жобада топ жарып, соңғы кезеңде осы шығарманы әлемге таныстырады. Қазір қазақ әуенін жаны мен түсінетін жанкүйер саны күн санап артуда. Димаш ел мақтанышы. Дегенмен айтқымыз келген әуелгі мақсат автор жайында. Әлемге әйгілі шығармасы туралы Нойдар Мұхамбетжанұлы, мені шетелде әнімнің айтылғаны емес, қазақша ана тіліміздегі әннің әуелегені қуантты дейді. Биылғы жылы белгілі ақын жазушы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Нойдар Балмолданың Абадан романының нүктелі бедерлі қарты және дыбыстандырылған түрдегі кітап нұсқасы жарық көрді. Соған орай облыстық арнаулы кітапханада кітаптың жаңа форматтағы нұсқасын таныстыру насихаттау мақсатында оқырман үшін атты автормен кездесу кеші ұйымдастырылды. Бұл кітап үш кітаптан басылып шығарылды. Қазақ тілінде көпшіліктің көңілінен өткен роман Абадан өзіміздің зағип оқырмандардың арасында да өте қуанышты, маңызды шығарым деп ойлаймын. Шараға жергілікті ақын жазушылар, журналистер, ұстаздар және кітапхананың оқырмандары, облыстық көру қабілеті бұзылған балаларға арналған арнаулы мектеп-интернаттың жоғары сынып оқушылары, студенттер және Харифулла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның әншілері қатысты. Кітапты енді алғашқы сол оқырмандардың бір ретінде оқимыз деп ойлаймыз. Мынау осы біздің Батыс Қазақстанның ақын жазушыларының солай кітаптары көбейе берсе екен. Болар елдің баласы бірін-бірі батыр дейді. Қазақтың қай баласы да білімді бір тұтас құдірет деп таныса, дүние танымы артары хақ. Аружан Ғайнолла, Эльмира Амангелді, Марлен Скалиев, Нұрлан Шамғон, ТДК 42 телеарнасы.